И сәлем, достар! Сіздер Қазақша YouTube каналындасыздар. Менің бүгінгі мақсатым бірінші орынға түсуге, топ 10 ойыншыларға түсуіме түскім келеді. Ал ендеше кеттік, достар, ойнаймыз. Міне, мынау Play Market. Жоқ, не болды, соғылып қалдым. Ойынды әлі бастамадым. И соғылып қалдым. Уже кездесеміз мен үлкен болғанда. Воу. Міне, мен үлкен червяктың, құрттың қасындамын. Соны енді өлтіруге тырысаймын. И маған сәттілік, күліп қарайды немесе жымиып қарайды. Yes. Орысша айтқандай, повезло. Міне, кішкене пленға алуға өстік. Кішкене болса да кішкене кішкентай құрттарды алуға. И бұл ойын аты Слезарио. Міне, мен пленға алдым. Жаңа лагать етіп қалды кішкене. Енді менде менің ұпайым 1770, ой, 79. Қазір 1780 ұпайым менің. А мен әлі топ чекта емеспін. Топ 10 ойыншыда емеспін, достар. Мынаны пленға алайық, Американы. Америка ма? Кім өзі? Кажется, менде Америка. Или ода. Міне, жоқ! Кішкентай червяк мені өлтіре жаздады. Кішкентай құрт. Қазақша айтқанда. Сол өлтіре жаздады. Не, йо, көрдіңіздер ма, достар? Маған просто повезло, орысша айтқандай. Ал кеттік. Ол екі құртты мен пленға алдым. И олар мені өлтіруге. Кім ұтады көрейік осы шайқаста. Мен ұттым, өйткені менде шанстар өте көп болды. И вот, тоқтай тұрыңыздар. Менің рекордым 5712. Менің рекордым, достар. И бізге 10 күшті ойыншыларға түсуге кішкене ғана қалды. Сосын түскенде менің қуанышым шегіме сыймайтын болады, достар. Міне, мынау жынды өзі маған соғылып қалды. Мына жақта онша үлкен құрттарды алмадым пленға. Мына жақта менікі өтірік ник менде. Или менде ник жоқ па, уже білмеймін, достар. Былай жасаймыз. И маған ник тауып қойыңдаршы, комментарияға жазыңыздар аңғылша. Мен сол никті жазып қояйын, достар. Мына шайқаста кім ұтады? Екі червяк против, екі құрт против маған. Қазақша ютубқа кім ұтады? Мен ұтамын. Өйткені мен мынау үйде уже профимін. Мен бұл ойынды давно ойнап жүргенмін. Бұрында ойнағам. Былай үлкен пленға алайық. Прям үлкен. Балалар мамасынан таяқ жесін екі алған үшін. Слезари ойыннан. Учителімін ғой мен. Так, болды. Мына жақтан Ана жақта мен өз құйрығымды көрдім. Жоқ, достар, Кто 800. такой твой дракон? А это моя секретная версия, я тебе позже покажу. Давай. Так. Бой. 8950 ұпайдан мен өліп қалдым, достар. Жоқ. Бүгін бізде бірінші орынға түсу алмайтын секілдіміз, достар. Мен бір кішкентай құртқа соғылып қалдым, ойлаңыздаршы. Соншама ұпаймен бір кішкентай құрт маған нетті. Менің ойынымда бұл ең көп пока. А қарындасымның соткасында, планшетында менде 40 000 бірдеңе болған. И вот, достар. Маған жақсы комментарий жазыңдар и маған подписаться етіңіздер. Лайк өте көп қойыңыздар. Бір лайк жиналса, 2 лайк жиналса, менде жаңа видео шығады. 2 лайк шығады, жаңа видео шығады. Мынаны өлтірейін дегенім. Жарайды, достар. Как такое может быть, что тебя забыть я не могу? Ей, достар, сау болыңыздар. Менің каналыма подписаться етіңіздер. Менің каналым өте күшті. И барлықтарыңызға сау болыңыздар деймін мен.